Қазақстан ұлттық арнасының бастамасымен «Мен қазақпын» халықаралық мегажобасының екінші іріктеу кезеңі өтті. Дәстүрлі өнердің көкжиегін кеңейтіп, танылмай жүрген таланттылардың үлкен сахна төріне шығаруға мүмкіндік беретін ұлттық жоба. Мамырдың 14 мен 29 аралығында Павлодар облысын, 10 ауданы мен 3 қаласын аралап, төл өнерді төрге ұзырған таланттыларды жиып қайтты. Ұлттық руханиятты жаңғыртатын байқау ең бірінші Ақсу қаласында өтті. Оған 18-40 жас аралығындағы 7 өнерпаз қатысып, өзара бақ сынады. Өнерпаздардың өнеріне баға берген Ыбырай Алтынсарин медалінің иегері, күйші Қазылар алқасының төрайымы Нұрзия Ғабдуллина, облыстық шаңырақ халық шығармашылығының бөлімінің меңгерушісі Алмагүл Әшімқызы, Ертіс телеарнасының бас редакторы Сағындық Оразалинов төрелік етті. Топтан суырылып көзге түскен Расул Темеш, дәстүрлі әннен Самалы Темірбекова күй өнерінен Жанболат Абылай іріктеу кезеңінің алғашқы жеңімпаздары атанды. Тур май ауданында жалғасты. Ол аудандық ұлттық өнердің жанашырлары жыр термелерді әдемі жеткізіп, кем түспейтіндерін көрсетті. Өнерлік қазақтың өрісті дозасына түскен алты үміткерге Қазылар алқасының көңілі толып, он бағасын берді. Орындау шеберліктері, оны мына жүректен шыққаннан жүрекке жете білу керек қой. Жеткізе алды жүрекке. Кешегімен салыстырғанда кешегі күнмен бүгінгі күнден көп әсер алдық. Нәтижесінде тау ішінде әнмен Саят Сапаров, қымбат термесімен Амандық Мәбіл, Құрманғазының күйі Саранжап пен Жақсылық Отақанов келесі айналымға өтті. Шарбақты мен Успен ауданы бірегей жобаны бірігіп ұйымдастырды. Бұл өнер бәйгесіне жарасымды жұп Қарашиян Зейт пен Қарашиянова Самалда бақтарын сынады. Бірі күй өнерінен, бірі терме аталымнан келесі кезеңге өтті. Сондай ақ қандасымыз Жәмила Мәлік те «Туған жерге сағыныш» деген әнмен бақ сынап, облыстық жолдамаға қол жеткізді. Жеңімпаздардың санын толықтыра түскен Айгүл Шакек пен Жалын Құнанбай да биік тұғырдан көріне білді. Облыс орталығында өткен іріктеуде талантты өнерпаздардың өнерін таразға салатын Қазылар алқасының құрамасы толықты. Оның ішінде шаңырақ орталығының директоры Риза Аяпбергенова және былтырғы «Мен қазақпын» мегажобасының облыстық кезеңінің жеңімпазы Нұржан Сарқынбаев та болды. Сайыста бір термеші, үш дәстүрлі әнші, бес күйші өнерін ортаға салды. Бұл іріктеу кезеңінде Әділ Қазылар 9 үміткердің 9-ын да жолдамаға лайық деп тапты. Әділ Қазылар өзіміз бір ауыздан шешім қабылдап, бәрін жартылай финалға өткіздік. Неге мұндай шешімге келдіңіздер? Енді өйткені қазір осындай қолға домбыра ұстап, ән салу, дәстүрлі әнді термені насихаттау өте бізде ақсаңқырақ болған. Тереңкөл ауылында өткен іріктеуде керісінше жолдаманы жалғыз қатысушы ғана ұтты. Ол Железинка ауданының өрені Ақжол Абдреев. Ақжол, алты өнерпазымыздың ішінен жалғыз өзіңіз ғана жолдама алдыңыз. Көңіл күйіңіз керемет шығар. Өте тамаша көңіл күйім. Осындай жоба болғанына өте қуаныштымын мен. Осындай өзімді өнерімді көрсетіп халыққа деген өзім қуаныштымын мен. Қазақтың суырып салма қасиетіне тәнті болдық. Кірген бетте жылы жүзімен қарсы алған айтыстың қаранары атанған Бейсенбі Мұқажанов ақсақал біздің мерейімізді тасытып, шабытымызды шарықтатты. Мен қазақпын мега жоба әр жылы боп, бәріміз жолығайық аман есен. Әуенім кең сарайда қалықтасын, ағайын сөз тұндаудан жалықпасын. Өмірде жақсы да бар, жаман да бар, жастарым жақсы жағын анықтасын.
Қазақтың аты биік бар әлемге. Осынау домбыра мен шарықтасын. Павлодар қаласынан келген мейман Ақтоғайдан мың сәлем алып бар сенде. Байқауда қазақ қырғыз қос тілде нақышына сала шырқаған өнерпаз да кездесті. Ауыңызда бір ерекше болды. Жартысы қазақша, жартысы қырғыз тілінде. Негізі бұл енді Аспанғұлдың кенінге келіп көңіл айтуы ғой. Енді Манастың келіп, енді кенін атамызға келіп ап, төсек тартып жатып ап дейді. Екі баласы қайтыс болғаннан кейін, соны төсек тартып жатып алғаннан кейін Аспанғұл келіп осы әнді айтқаннан кейін, енді кенен атамыз енді тұрып кеткен, енді ән күйі құдірет дейді ғой, күйі құдірет дейді енді әннің. Осындай кезінде ата бабаларымыз осындай дүниені жасаған негізінде. Осындай бола берсін әндер, жобалар бола берсін, осындай әрқашанда қуаныштымыз. Айдос Асқаров термеден, Арай Жақупова Майлықожаның өлшеулі өмір термесінен, Қайырболат Нұрғалиев термеден. Өздеріңіз байқағандай үш қатысушымыз да терме атаулыдан қатысқан. Ендігі олар өз бақтарын облыстық іріктеуде сынамақшы. Ұлттық өнерді биікке шығарып, сап өнердің әрін тайдырмай, нәрін жоғалтпай орындап жүрген өнер саңлақтарына деген қолдау ықыластары ерекше екенін Екібастұз қаласы көрсетті. Жауқар жырды, күмбірлі күйді тамашалауға келген жұрттың қарасы қалың болды. Тіпті ине шаншыр орын болмады. Құлақтан кіріп бойды алған әсем ән мен тәтті күйді естіп, көрермендер де дән риза. Халықтың дәстүрлі әндері барлығы көңілімізден шығып жатыр, өте жақсы. Әншілеріміз де жақсы дайындықпен келген. Бәрі жақсы көңілде деп отырады. Мұндай көбіректе болған жақсы болсын. Рахмет сіздерге. Күшті, ұнайды. Дарынды, талантты, бәрі жақсы. Жеңімпаздарымызбен таныс болыңыздар. Дәстүрлі ән аталым бойынша Арман Рай, Қуандық Манихан, күй өнерінен Дәулет Абдыханов, термеден Мирамгүл Жақсылықова оқ бойы оза шауып жүзден жүйрік атанды. Іріктеу кезеңді Баянауыл ауданы түйіндеді. Үкілі үмітін арқалап ағарманды қанат қылып келген 8 өнерпаз қатысты. Оның бесеуі облыстық кезеңге қатысуға мүмкіндік алды. Мен қазақпын! Мен қазақпын! Мен қазақпын! Рухты асқақтатып, мен қазақпын деп жігер беретін жобада дәстүрлі әнді дәріптеп, түрлі аспаптарды серік етіп жүрген өнерпаздар да сайысқа түсті. Сайыс болған соң түрлі келеңсіз жайт орын алады. Ондай жағдай біздің сайыскерлердің басынан өтті. Орындау жағында сәл іркілдіңіз. Ыңғайсыздау домбыраңыз ұстап отырдым. Төмен қарай түсіп бара жатыр еді домбырам. Сол кезде кідіріс болып қалды. Балбырауын күймен орындайын деп едіңіз, енді басқа күйді алмастырдыңыз, иә? Иә, өткені қандай қиындық болып қалды? Техникалық ақаулар болып қалды.
аудиозаписы жіберілмей жатыр, онда енді мен басқа күй ойнаймын, теппен көк деген халық күйі. Және дайындық барысыңызды біраз көрдік бізді, әнмен әрлеген екесіз, иә? Иә, ол уже ең бірінші солай көрген, маған қалды. Көптеген жерде солай жүрді. Қорыта келгенде байқауға дәстүрлі ән, терме және күй аталымдары бойынша 61 өнерпаз бақ сынасты. Оның ішінде талантымен таңдай қақтырған 35 өнерпаз облыстық жартылай финалға өтті. Республикалық «Мен қазақпын» жобасына қорытындылай кететін болсақ, бүгін мысалы неше күннен бері облыстың аудандарының барлығын аралап шықтық. Соның ішінде жаңағы дәстүрлі ән, терме, күй өнер бойынша 30-дан астам өнерпаздарды іріктеп алдық. Соның ішінде өте жақсы жоғары деңгейдегі орындаушылар өте көп. Оның ішінде терме орындаушылары да, күй орындаушылары да барлығын алдық. Дәстүрлі әнді де біраз айтатын жастар көп екен. Сондықтан енді сол жастардың өнерін 16-шы маусымда жартылай финалда тыңдайтын боламыз. 16 маусымда Ертіс променад сахнасында жартылай финал мен ақтық сайыс өтеді. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар атанған бір дәстүрлі әнші, бір күйші, бір термеші Астана қаласында өтетін республикалық сайыста Павлодар қаласының намысын қорғайтын болады. Жалпы жоба барысында біздің түсірілім тобы аудандық қалалық іріктеу кезеңдерінде жобаның шашпауын көтеріп, барынша жылдам әрі шынайы ақпарат беруге тырысты. Әрбір сайыстарда 10 минуттық күнделік хабарлар әзірленіп, экранда көрсетілді және арнамыздың ресми сайтында жарияланды. Іріктеу кезеңінен іркілмей өткен жеңімпаздар барынша дәріптеліп, тікелей эфирдегі Ертіс таңы бағдарламасына шақырылып отырды.